Сәлем, табиғат сүйер қауым. Бүгін мен әлем мұхиттары туралы қызықты деректерді айтып беремін. Бастайық. Білесіздер ме, планетамыздың бетінің 70%-дан астамын мұхиттар алып жатыр. Қаншама су. Олар тек үлкен ғана емес, сонымен қатар өте терең. Ең терең жері Мариана шұңғымасы, шамамен 36.000 фут тереңдікте. Эверест тауынан да биік. Мұхиттарда жердегі тіршілік ететін түрлердің шамамен 94% мекендейді. Планетадағы ең үлкен жануар, көк киттен бастап, экожүйемізде маңызды рөл атқаратын кішкентай планктонға дейін. Әрбір тіршілік иесінің үлкен немесе кіші болсын, өзіндік рөлі бар. Міне, тағы бір қызық нәрсе, әлемдегі оттегінің жартысынан көбін мұхиттар өндіреді. Жағажайдағы толқындар үлкен тіршілік көзінің бір бөлігі. Нағыз батырлар фитопланктондар, кішкентай өсімдік тәрізді организмдер. Олар құрлықтағы өсімдіктер сияқты фотосинтез жасайды. Улы Тосқауыл рифі туралы естідіңіз бе? Бұл ең үлкен маржан рифі жүйесі және оны ғарыштан да көруге болады. Өкінішке орай ол климаттың өзгеруіне байланысты қауіп төніп тұр. Сондықтан бұл нәзік экожүйелерді қорғау біздің міндетіміз. Соңында мұхиттардың біздің ауа райымыз бен климатымызға әсер ететінін білесіз бе? Олар күннен жылуды сіңіріп, қайта бөледі. Бұл бүкіл әлемдегі температураны реттеуге көмектеседі. Бұл тепе-теңдік болмаса, біздің климатымыз әлде қайда қиын болар еді. Менімен бірге осы мұхиттық саяхатқа қосылғаныңызға рахмет. Егер сіз бұл деректерді мен сияқты таңқаларлық деп тапсаңыз, табиғаттың таңғажайыптары туралы көбірек білу үшін лайк басып жазылыңыз. Келесі кездескенше, зерттеуді жалғастырыңыз.